қазіргі таңда түркістан облысындағы төрт денсаулық сақтау нысаны күрделі жөндеуден өтіп жатыр былтыр мемлекеттік бюджеттік қаржыландырумен кентау қалалық ауруханасының а корпусы толық күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға берілген еді биыл а 1 корпусы толық жөндеуден өткізу жоспарланып отыр түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды кентау қаласына жұмыс сапары барысында қалалық аурухананың жай күйімен танысты өңір басшысы құрылыс жұмыстарына қатысты мәселелерді толық шешуді сапалы әрі мерзімде аяқталуды қадағалауды тапсырды 313 төсек орынға арналған мамандандырылған медициналық ұйым 12 екі бөлімшеден тұрады мұнда 514 қызметкер жұмыс істейді аурухана кентау қаласы мен оған іргелес елді мекендердің 100 мыңға жуық тұрғындарына қызмет көрсетіп келеді мекеме бір жылда 14 мың науқасқа сапалы медициналық көмек көрсетіп отыр өткен жылдың мамыр айында аурухана ғимараты аккредитациядан өткен